Мына сюретте Шығыс Қазақстан облысы мәдениет басқармасының башысы Мирас Жұмағұлов, нақтысы бұрынғы башысы. Үйткені осыдан бірер апта бұрын қоғамдық тәртіпті бұзған үшін әкімшілік жауапқа тартылған ол бүгін қызметінен босады. Дәл осы шығыстағы шенеуніктер арасында тәртіп бұзу әрекеті тыйылмай тұр, басшылар тарапының қызмет барысында дауыс көтеру бұлай тұрсын, тіпті жұдырық ала жүгіргендер бар. Мәселен, әділет департаментінің бөлім басшысы Сержан Мұхамеджанов қарамағындағы инспекторды кабинетінде соққыға жыққанда дереу декреттік демалысқа шығып кеткен. Оксы дисциплинарный комиссияның департамент юстиции несі председателі төрағасы. Төрағасы болып тұрып осындай жасаған. Дауысын қатты көтеріп, бұның бәрін мен беделімді түсіріп, сіз осылай істегесіз деп маған айтып, мен бұны дәлелдеп айтайын деп ем, бұл сіз тыңдамай кеп, жұмыс үстелімді айланып, мұрнымнан соқты. Қатты соқты, танаудан қан аққан жоқ, бірақ танауым ісіп кетті. Ал бөлім басшысы Сержан Мұхамеджанов осы оқиғадан кейін дереу бала күтіміне байланысты декреттік демалысқа шығып кеткен екен. Қазір мемлекеттік қызмет істері агенттігінің облыстағы департаменті тексеріс жүргізіп жатыр. Дөрекілік таныту әрекеті анықталған. Бұл бойынша бізде қазір дереу арада тәртіптік іс қозғалып, тексеру амалдары жүргізілуде. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.